Мен ажырасқанмын дейді. Қазір біраз уақыт өтіп, көп нәрсені түсініп жатырмын дейді. Күйеуімді бағалай алмаппын. Құдайға шүкір дипломым бар, қызметтемін, ұлым екеумізге жетер табысым бар. Бірақ әйел адамға қасында тірегі болар ер азаматы болмаса қиын екен. Біздің үйдегі жанжалдың көбі ақшаға кеп тірелетін. Жолдасым үйге ақша әкелмеді, менің ақшам квартира төлеуге тамаққа ғана жетті, бірақ өзіме киім-кешегіме жетпеді. Ал жолдасым өзі киінеді, кейде азмаз ақша әкеледі. Сөйтіп жүріп мен үйден кеттім, бірнеше рет ақыры ажырасып кеттік. Қазір жолдасыммен қайта қосылғым келеді. Оның сезімін қалай оятсам болады дейді. Енді көрдіңіз ба? Ешкімге оңай болып жүрген жоқ. Әлемде Біріккен Ұлттар ұйымының анықтамасы бойынша 700 миллион адам ертең не жейтінін білмей отыр екен. Аспаннан киіз жауса да, кейде бейшараға ұлтарақтық тимейді дейді. Егер берекеміз қашып жүрсе, біз байдың баласы болсақ та, өте бір таршылықта өмір сүруіміз мүмкін. Ал Алла Тағала жүрегімізге қанағат, ортамызға махаббат, мейірім берсе, жетпей жүрсе де біріміздікін біріміз жеткізіп, сыйластықтың арқасында жақсы кең жолға түсіп кетуіміз мүмкін. Ал енді сіздің жағдайыңызда өзіңіз анық айтып отырсыз. Күйеуімізбенен жетіспеушілікте өмір сүріп едік. Қазір ажырасып кеттім, соған көнбей. Одан да жаман жағдайға түсіп қалдыңыз. Неге? Өйткені бұрынғы жағдайыңызды аңсап отырсыз. Сол күйеуімнің көңілін қалай табам, соның қасына қайтадан қалай барам деп отырмыз. Сондықтан кейбір жағдайда өзі бір қанағат, жарайды шүкір болады, әлі жасаймыз, жетеміз жақсылыққа деген сенімнің жоғалуынан, бір-бірімізге деген поддержкамыздың дұрыс болмай қалуынан біз кейде қанағатсыздыққа ұшыраймыз. Ал қанағатсыздық болса, Алланың уәдесі бар, адамның жоқшылығын екі көзінің ортасына қойып қоямын дейді. Адам көзін ашса бітті, өзін жоқ ретінде көреді екен. Құдайға шүкір, кеше бір қарындасымыз хабарласып жатыр, анасы ауруханаға түскен, содан анасына тамақты бірнеше жыл мұрын тесігі арқылы берген. Мұрынның тесігінен тамақ құйған, оған организмнің үйренуі өте қиын болған. Біраз уақыттан кейін ол кісінің өкпесі шіріп, өкпесіне ауа жетпей, соменен өкпесін аппаратқа қойып қойған, өзі ауаны кіргізе алмай, өзі ауаны шығара алмай, қиналып жатқанын анамның көрген кезде дейді, мен есіріп жүрген, өмірде әлі де көп нәрсеге жеңіл қарап жүргенімді түсініп, тәубеме келдім дейді жаңа қыз балайды. Сөйтіп анасы өмірден өтті, оған біз көңіл айттық. Сонда қарап отырсақ, кейде біз денсаулық деген нәрсенің үлкен байлық екенін. Тыныш сіз біздесіп, күйеуің бетіңе қарап, сен күйеуіңе қарап, өмір сүргеннің үлкен қазына екенін кейде қолдан кеткенде бірақ байқап жатамыз. Сондықтан үлкен қандай бір материалды игіліктер, егер біз ынтымақта болсақ, жесір жерде қалмай жетім жетіледі. Қаншалаған жетім балалар бар, әке шешесінен жетім қалған балалар бар, қазір бір қауым елді асырап отырған жетім балалар бар. Ал қаншама өсіп өніп, оқымаған оқуы істемеген тірлігі жоқ, 1 миллиондарды қолынан өткізген, қазір 1 миллионның елесі де жоқ, былайша айтқанда тезек беріп тұр. Ондай да адамдар бар. Сондықтан ол байлық келді деген сөз, ол байлықпен бай болып кетесің деген сөз жоқ әлі. Ол байлықты ұстап тұрасың ба, ол байлық сені бұзып казинодан бірақ шығара ма, отбасыңның бытшын шығарып наркоман қылып жібере ма, оны білмейсің. Ал кедей болдың деген сөз сен бақытсызсың деген сөз емес, әлі одан құтылатын 1 миллион вариант бар. Сол нәрселердің есігі жабылмау үшін біз ынтымақ бірлікте болуымыз керек баршамыз. Үйдің ішіндегі ынтымақ бірлік ол ең маңызды нәрсе.